бүгінгі қозғалатын тақырып мәмс міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап жүзеге асқан болатын. МАМС пакеті бойынша кез келген медициналық қызметке жүгінген науқас көлемі мен құнына қарамастан барлық қызметтерді қолданыла алады. Яғни МАМС жүйесінде сіз сақтандыру дәрежесін алу үшін қалай төлем жасай аласыз. Ол үшін kaspi.kz мобильді қосымшасы арқылы, екіншілікті банк жүйесі арқылы және де төлем қабылдау пункттері арқылы, медициналық ұйымдардағы төлем қабылдау пункттері арқылы жүзеге асыра аласыз. МАМС пакеті бойынша сақтандырылған дәрежесін қалай білуге болады? Ол үшін сіз fms.kz сайты арқылы, сақтандыру телеграмдағы сақтандыру бот арқылы, қолдау 24/7 мобильді қосымшасы арқылы сіз сақтандырылған мәртебесін тексере аласыз. Медициналық қызметке келетін болсақ, яғни МАМС пакеті бойынша келесідей қызметтер жүзеге асырылады. Олар тегін профилактикалық тексерістерден өту, созылмалы аурумен ауыратын науқастарды тегін дәрі-дәрмектермен қамтамасыз ету, және арнайы мамандардың қабылдауында болу, және де одан ары қарай бақылауда ұстау, осының барлығы жатады. Және де шұғыл және жоспарлы түрде стоматологиялық тексерістерден өту, медициналық оңалту орталықтарына жіберу, диагностикалық тексерістер, оның ішінде рентген, УЗИ, КТ, МРТ, осының барлығы медициналық қызметтер тізіміне жатады. Жалпы 5 қыркүйектен бастап МАМС пакеті бойынша жаңа өзгерістер енгізілді. Ол өзгерістер бойынша сіз как науқас ретінде алдағы 12 айға төлем төлеу арқылы сіз 1 жылдық сақтандырылған мәртебесіне ие бола аласыз.